соңғы мәлімет бойынша елде ковид 19 жұқтырған адам саны 68-ге жетті денсаулық сақтау министрлігінің ақпарынша коронавирустан тағы алты адам анықталды дерек нұрсұлтан мен алматы қаласында тіркелген жалпы қазіргі сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың 35-і нұрсұлтанда 29 алматы қаласында екеуі қарағанды қаласында ақтөбе мен алматы облысында бір біреуден тіркелген айта кету керек бүгінгі күнге әлем бойынша отыз сегіз адамнан вирус анықталған оның отыз жеті соңғы тәулікте тіркелген қайтыс болғандар саны он алты мың бір күнде мың адам көз жұмған жазылып шыққандар саны жүз опыт показывает что наибольшую нагрузку тәжірибе тәуекел тобы деп аталатын тұлғалардың медицина жүйесіне үлкен жүктеме салатындығын және олардың арасында өлім жітімнің жоқ екендігін көрсетіп отыр олар денсаулығында кінәраты созылмалы аурулармен ауыратын ауратын бес жастан асқан азаматтар олардың жұмысқа шығуын барынша шектеп үйде оқшаулану режимімен қамтамасыз етуға жет бұл туралы мемлекет башысы ақордада өткен төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырсында айтты қасым жомарт тоқаев сонымен қатар еліміздегі барлық қалққа қызмет көрсеті орталықтарын уақытша жабуы қажет бұл ретте барлық қызметтерді онлайн алу мүмкіндігі қамтамасы етілуі тиістігін қатаң ескертті сондай ақ халықтың кіруі сақталатын қоғамдық нысандарда орындалуы бұл ретте жол жоқ деді коронавирустың етек алында жол берме қауіптің алдын алу мақсатында облыстың барлық аудан қалаларында залалсыздандыру жұмыстары күшейтілген режимде ал көксу ауданда дезинфекция жұмыстары күнделікті атқарылады мамандар әсіресе көп жүретін алаңдарға автобекет пен қоғамдық көліктерге сонымен қатар барлық ғимарат маңына санитарлық тазалы жұмыстарын жүргізіп отырады көксу ауданында жұқпалы індеттің алдын алу таралуына жол бермеу мақсатында залалсыздандыру жұмыстары күшейген тазалық шарасы аймақта елімізде төтенше жағдай жариялаған уақыттан бері басталды жауаптылар күнделікті екі уақыт ауданды залалсыздандырып отырады ол үшін арнайы штаб құрылған көксу ауданының әкімінің тапсырмасына сәйкес аудан тұрғындарының денсаулығын сақтау мақсатында күнделікті дұру жұмыстары жүргізіліп жатыр бұл жұмыстар негізінен көксу ауданының елді мекендерінің әр аумақтарында жүргізілуде бұл жұмыстар адамдар көп шоғырланған жаңағы балалар ойын алаңдары көп пәтерлі тұрғын үйлердің аумақтары немесе басқа да ғимараттардың аумақтарында жүргізіл, жүргізілуде ал өз қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында әр сауда орындары мен мемлекеттік қызметкерлер де жауапкершілікті түсініп бөлмелерін жиі ылғалды тазалау жұмыстарын атқарып отыр ғимараттың есік терезе тұтқаларын тазартып жұмыс орындарын құрамында хлор ерітіндісі бар қоспамен залалсыздандыруда жалпы бұл ауданда дезинфекция жұмыстары арнайы техникалардың көмегімен іске асуда мұнда мұндай техниканың шеуін кезіктіруге болады әрбірі он литр сұйықтық шашуға қауқарлы мамандардың айтуынша дезинфекция жұмыстарына арналған қоспа алматы қаласынан әкелінген жеткілікті Салалсыздан дұруға арналған гипохлорид натрияның жағымсыз иісі мен зияны жоқ дейді тек қызметкерлер өз қауіпсіздігі үшін маска тағу міндеттеледі айта кетейік ауданда санитарлық тазалық жұмыстары еліміздегі жарияланған төтенше жағдай алынғанша жалғасады елдана серікбайқызы қайрат қазтұрғанов жетісу телеарнасы көксу ауданынан тәртіпке бағынған ел құл болмайды бауыржан момышұлының осы нақыл сөзі тап қазіргі төтенше жағдайда аса қажет ақ алайда мұны пысқырмайтындар да бар жуырда облыста төрт азамат алматы қаласы мен шектес тосқауыл бекеттерін заңсыз айналып өтпек болыпты атап айтқанда 1986 мың жылы туған түркістан қаласының тұрғыны еліміздегі төтенше жағдай тәртібін бұза отырып алматы қаласының аумағына ақсай өзені арқылы жасырын өтуге тырысты екінші жағдайда бір мың тоғыз жүз алпыс сегізінші жылы туған өзіміздің алматы облысының тұрғыны осы әдіс арқылы карантин жарияланған қалаға өтуге әрекеттенген тағы да бір жағдай ол алматы облысының тұрғыны іле ауданының покровка елді мекенінің маңында орналасқан номері жиырма екінші тосқауыл бекеті маңында ұсталды төртінші құқық бұзушы екі мыңыншы жылы дүниеге келген қырғызстан елінің азаматы болып шықты шетел азаматшасының өзімен бірге ешқандай құжаттары болмады қазіргі жағдайда аталған азаматтардың әрекеттері қолданыстағы заңнамаға сәйкес қатаң жазаланатыны белгілі ұсталған азаматтарға қазақстан республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің төрт жүз жетпіс алты бабына сәйкес хаттама толтырылды сондай ақ мамандандырылған аудан аралық сотының шешімімен олар бес тәулік мерзімге әкімшілік қамаққа алынды ал қырғыз республикасының азаматшасы барлық жағдай анықталғанға дейін қабылдау тарату мекемесіне орналастырылды